Армагайын эфирде апта ақпарат, студияда мен Шерхан Нұрханұлы. Облыста су тасқынан болған материалдық залалды өтеу жөніндегі комиссияға осы аптаға дейін 2439 өтінім түскен. Жергілікті атқарушы органдар төлемдерге қатысты қарқынды жұмыс атқарып жатыр. Бұл мақсатқа 5 миллиард теңгеге жуық қаражат жергілікті бюджеттен бөлінді. Өңірге осы аптада келген Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Қанат Бозымбаев бұл жұмыстардың бәрі үкіметтің қатаң қадағалауында екенін айтты. Бөлінген қаражат әлеуметтік төлемге, өтемақыға, сондай-ақ автокөлік жолдары мен электр энергиясы желісін қалпына келтіруге бағытталады. Сонымен қатар үкімет резервінен қосымша 405 миллион теңге бөлініп, Арқалық қаласынан 31 пәтер сатып алынды. Рахмет, құрметті әріптестер, өңірге көрсетілетін көмекті ескере отырып, зардап шеккен әрбір отбасын дереу және созбақтамай қамтып, барлық тиісті төлемдерді жүзеге асырып, тұрғын үй құрылысын бастауға кірісу қажет. Қостанай облысының әкіміне келесіні бүгін тапсырамын. Эвакуацияланған және жатақханаларға орналастырылған халық бойынша жағдай тұрақты бақылауда ұстау керек. Ары қарай көлік қатынассыз қалған адамдарға әзіктілік, ауыз су, қажетті заттар, дәрі-дәрмек жеткізу қамтамасыз етілу керек. Ары қарай тиісті төлемдер көмек көрсету тәртібі бойынша халық арасында түсіндіру жұмысын жүргізу жалғастыру керек. Өңірде 1100 үйге техникалық бағалау жасалып, соның арасында 711 үй қалпына келтіріледі. Бұл үйлерге қатысты өтемақы төленеді. Ал жөндеуге жарамай қалған үйлердің саны 378 болды. Олардың тұрғындарына баспана сатып алынады. Осындай қиын уақытта көмек жасағандарыңызға шынымен рахмет. Президентке тапсырма бергені үшін әрине халық барлығын көріп отыр, естіп отыр. Жаңағы тағы да айтарым, халықтың жалпы тұрмысы бүткіл жаңа үй алған кезінде жақсарады міндетті түрде. Рахмет. Аймаққа өнеркәсіп және құрылыс министрі де ат басын бұрды. Қанат Шарлапаев қала ішінде салынатын үйлердің құрылысына тоқталды. Мемлекет басшысының тапсырмасы жарты жыл көлемінде орындалуы керектігін тілге тиек етті. 5-6 айда барлығын қамтамасыз етеміз. Президент тапсырмасы бойынша зардап шеккен азаматтардың барлығына жан-жақты көмекпен қолдау көрсетіледі. Ешкімде баспанасыз қалмайды. Жалпы қажеттілік туындаса, министрлік қызметкерлері Қостанай облысына келіп, құрылыс уақытында осында болады. Ветеринарлық қызметтің мәліметінше су тасқыны салдарынан 981 бас мал қырылған. Бұл ретте бағалау жүргізілгеннен кейін өтемақы төленеді. Қазір 806 бас бойынша бағалау акциясы жасалып, 161 миллион теңге сомасында төлем жасалды. Бір жолғы әлеуметтік көмекке тоқталсақ, 1915 өтінім бойынша 739 миллион теңге төленді. Өтінім қабылдау жалғасып жатыр. Рахат Сейтхан, Гүлсезім Шоқанқызы, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы. Қарқынды дамып келе жатқан Қытай елі Азиядағы ең басты және сенімді серіктес болып қала береді. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов бұл аптада Қытай халықаралық сауда палатасының еліміздегі бас өкілі Чен Хюнцанмен су кездесті. Жүздесу барысында экономикалық және өндірістік тұрғыда әріптестік байланысты одан әрі нығайта түсу көзделеді. Тараптар екі жақты ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқылап, оның жемісті сипатын атап өтті. Өңір басшысы облыстың сауда-экономикалық байланысы әлемнің 109 елімен орнатылғанын, соның ішінде Қытай Халық Республикасы 20,4% үлес салмағымен өңірдің екінші ірі сауда серіктесі екенін жеткізді. Бұл ынтымақтастықтың нәтижесі жылдан жылға жоғары динамика көрсетуде. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Қытай Халық Республикасымен тауар айналымы 1054 миллион ақш долларына жетіп, 2022 жылмен салыстырғанда 56% өсті. Облыс аумағында Қытай бизнесінің қатысуымен ауқымды жобалар іске асуда. Олар тамаша нәтижелер көрсетуде. Бұл өз кезегінде аймаққа қосымша инвестиция құюға ынталандыруы тиіс. Қостанай облысының тиімді географиялық жағдайда бизнесті дамытуда үлкен рөл атқарады. Қостанай облысы жоғары өндіріске ие тек аграрлық аймақ емес, сонымен қатар дамыған өнеркәсіптік өңір. Сондықтан да біз облыстың барлық бағыттарындағы ынтымақтастықты дамытуға ерекше мән береміз. Облыс индустриялық аймақ шеңберінде де өзге өңірлерде де Қытай инвесторларының нақты бастамашыл ұсыныстарын талқылауға дайын. Сол себепті тараптар серіктестік байланыстарды одан әрі нығайтуға өзара қызығушылық танытты. Шерхан Нұрханұлы, Айдын Шайкенов, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.
Қазақстан халқына қоғамдық қоры табиғи апаттан зардап шеккен тұрғындарға көмектесуге дайын. Қор өкілдері Жангелді және Амангелді аудандарында 100 баспана салады. Бұл үшін облыстық әкімдікпен екі жақты келісімге қол қойылып меморандум жасалды. Су тасқыннан зардап шеккен азаматтардың тұрғын үй мәселесін қысқа мерзімде шешу керек. Президент осындай тапсырма берген еді. Бүгінгі күні облыста 1000-ға жуық баспанаға бағалау жұмыстары жүргізіліп, оның 360-қа жуығы қалпына келтіруге жарамайтыны анықталды. Олардың орнына жаңа үйлер салынады. Азаматтарға көмек қолын Қазақстан халқына қоры да созуда. Қазақстан халқына 100 домов. Қор қаржысымен жергілікті атқарушы орган ұсынған үлгілік жоба бойынша 100 үй салынатын болады. Меморандум құрылыс жұмысының ашықтығын қамтамасыз ете отырып, қысқа мерзімде баспанамен қамтамасыз етуге бағытталған. Жұмыстың тиімділігін арттыру үшін әрбір құрылыс компаниясына көлік логистикасына жауапты компания бекітіледі. Мемлекет басшысы айтқан уақытқа дейін зардап шеккендердің барлығы да баспанамен қамтамасыз етіледі, деді облыс әкімі. Бұл жұмыстарға ірі бизнес өкілдері де тартылады. Поблагодарил всех неравнодушных людей. Қазақстан халқы ассамблеясының 33-ші сессиясында президент су тасқыны кезінде көмек қолын созған әрбір жанның еңбегін ерекше атап өтті. Қазір жан-жақты қолдау көрсетіліп жатыр. Құрылысқа қажетті техникасы бар ірі кәсіпорын басшыларымен де кездесу өткіздік. Олардың көпшілігі су тасқынының салдарын жоюға көмектесуге дайын екендігін білдірді. Су тасқына кезінде облыста барлығы 3000-ға жуық саяжайды су басқан. Қостанай аудандағы Алтынсарин ауылының тұрғындары да қатты зардап шекті. Алдағы уақытта бұл аймақтарда да жаңа үйлер салынады. Жанар Ержанова, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы. Қостанай қаласы халқының саны 270 мыңға жуықтап қалды. Осыған байланысты шаһарда тұрғын үй құрылысы да айтарлықтай өскен. 2024 жылдың 1-90-ның қорытындысы бойынша 78 мың шаршы метрден аса баспана салынып, қолданысқа енгізілген. Бұл жөнде осы аптада қалалық экономика және бюджеттік жоспарлау бөлімінің басшысы Наталья Тұрлыбекова мәлім етті. Жиында шаһардың әлеуметтік экономикалық дамуы талқыланды. Қостанай қаласы бүгінде тұрақты даму жолында. Әлеуметтік экономикалық көрсеткіштердің оң динамикасы көңіл қуантады. Жергілікті кәсіпорындар есепті кезеңде 366 миллиард теңгеге жуық өнім өндірген. Облыстың жалпы өндіріс көлеміндегі үлесі 25%-дан асады. Бөлшек және көтерме сауда көлемі де артты. Мемлекеттік бюджетке түскен қаражат та өткен жылмен салыстырғанда 20 миллиардқа дейін өсті. По состоянию на 1 апреля 2024 года... 2024 жылдың 1 сәуіріндегі жағдай бойынша мемлекеттік бюджетке 67,8 миллиард теңге түсті. Оның ішінде қала қазынасы 22,7 миллиард теңгені құрайды. Жоспар асыра орындалды. Трансферттер мен несиелерді есепке алғанда шығыны 28 миллиард теңгеге жуық. Биылға арналған қала бюджеті 135,9 миллиард. Меншікті қаражат 91,5 миллиард теңге. Ағымдағы жылдың 1-90-дағы жағдай бойынша қала экономикасына тартылған инвестиция көлемі 50,16 миллиард теңгені құрайды. Облыс көлеміндегі үлесі 48%-дан асады. Бұл былтырмен салыстырғанда 7%-ға көп. Марат Жүндібаев инвестиция әлеуетін әлі де арттыру міндетін қойды. Вне карты 21 проект общей стоимостью 461 миллиард теңге запланирован только на 2024-2025 год. Индустрияландыру картасынан тыс қалада 21 инвестициялық жоба жүзеге асырылатын болады. Жалпы құны 461 миллиард теңгені құрайды. Бұл тек 2024-2025 жылдар аралығында. Бұл қала дамуына серпін берері сөзсіз. Қазіргі басты міндет тартылатын инвестиция көлемін арттыру. Шаһарда азаматтарды баспанамен қамту шаралары да қарқынды. Есепті кезеңдегі құрылыс жұмыстарының көлемі 10 миллиард теңгеден асады. Ауыл шаруашылығы саласында да өсім бар. Объем валовой продукции сельского хозяйства по итогам первого квартала 2024 года составил 72,6 миллионов тенге. 2024 жылдың 1-90-ның қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығының жалпы өнімінің көлемі 72,6 миллион тенгені құрайды. Нақты көлем индексі 103,1%. Бұл көрсеткіш 87% еді. Жиын барысында алдағы жоспар пысықталды. Мамандар биыл әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерде айтарлықтай өсім болады деп болжап отыр. Ал қала әкімі өз кезегінде бөлім басшыларына нақты тапсырмалар беріп, жұмыстардың орындалуын бақылауда ұстау міндетін қойды. Жанар Ержанова, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.
Республика көлемінде бастау алған «Таза Қазақстан» жалпы ұлттық экоакция жалғасып жатыр. Оны ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев тікелей қолдап, бәрімізді Қазақстанды таза әрі жасылы ел етуге шақырды. Қостанайлықтар да бұған барынша үлес қосуда. Апта ақпараттың бүгінгі қонағы облыстық қоғамдық даму басқармасы басшысының орынбасары Әсел Құлмұхамбетова мен осы төңіректе сұхбаттасамыз. Әсел Жұмағалиқызы, студиямызға қош келдіңіз. Алғашқы сауалнамамды қоя кетейін. Жалпы осы «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы қалай жүзеге асырылды? Сол туралы айтсаңыз, қанша адам Қостанай облысы бойынша қамтылды? Кімдер қатысуда осы науқанға? Енді біз акция 8 сәуірде басталғаны белгілі. Барлық республика бойынша мемлекет басшысының бастамасымен акцияның қазіргі таңда 4-ші аптасы аяқталуға жақын. Акция басталған уақыттан бастап 50 мың адамға жоқ азаматтарымыз қатысты. Оның ішінде 5 мың тоннадан астам қоқыс шығарылды, және 3 мыңға жоқ көшет, яғни ағаш түптері отырғызылды. Науқан қай уақытқа дейін созылады? Негізі бұл 8 сәуірден басталып, жаңағы тұжырымдамасына сәйкес акцияның 11 мамырға дейін созылады. Яғни қазір бұл акцияның 5 аптасы келесі аптада басталады. Әр аптаның өзінің тақырыбы болды. Яғни ең бірінші апта бізде «Таза өлке» деп аталған. Онда жаңа тұрғындар, ұйымдар, кәсіпорындар өз аумақтарын, яғни өзіне тиесілі ауылларды тазалады. Екінші бізде «Киелі мекен» деп аталды. Екінші аптамыз онда, яғни анау киелі орындарды, ескерткіштерді, солардың маңайын тазалау, соларды абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Үшінші апта бізде «Жасыл аймақ» деп аталды, яғни осы тұжырымдамаға сәйкес ағаш түптері отырғызу, ағаштың түптерін әктеу секілді сондай жұмыстар жүргізілді. Енді мынау осы аптамыз бізде «Өнегелі ұрпақ» деп аталады. Мынау келе жатқан алдағы жеңіс мерекесіне орай ардагерлерімізге құрмет көрсетіліп, ардагерлеріміздің тылда еңбек еткен еңбек ардагерлеріміздің үйлеріне барып, яғни еріктілер бар, жаңағыдай осы акцияға қатысып жатқан тұрғындар сол кісілердің үйлерінің маңайын қазір тазартып, абаттандыру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Енді соңғы апта, келесі апта бізде мөлдір бұлақ деп аталады. Яғни бұл жерде су қоймалары, өзендер мен көлдердің жағалауларын қоқыстардан тазарту жұмысы жүргізілетін болады 5 аптада. Түсінікті. Біз енді бақ өкілдерінде, инстаграм желілерінде байқап жатырмыз, бұл акцияға, бұл науқанға көбінесе жаңағыдай мемлекеттік мекемелер, кәсіпорындар, еріктілер қатысуда. Ал тұрғындар қаншалықты осы акцияға жаңағыдай өздерінің ауылларында, я болмаса үйлерінің ауласында белсенділік танытуда? Бұл жерде мен ойлайым, енді көріп отырсыздар, жаңа айтып отырмыз, әлеуметтік желілерде бұқаралық құралдардың барлықтарында шығып жатқан сюжеттерді қарасақ, біз халықтың, тұрғындардың басым көпшілігі бір жерде жұмыс істейтін, қызмет істейтін адамдар. Сондықтан мен ойлаймын, бұл акцияда қазір әсіресе ең бірінші акция басталған уақытта, бірінші аптада өте көп халық, қарапайым халық, тұрғындар өзінің ауылларын жинауға шыққанына куә болдық. Енді одан кейінгі акцияда барымызша қолдан келгенше біз шақырып жатырмыз, хабарландыру беріп жатырмыз. Сондықтан өзінің азаматтық ұстанымы бар, қоршаған ортаға, айналасындағы өзінің біздің айналадағы тазалықты сүйетін адамдардың барлығы да қалыс қалып жатқан жоқ. Енді ешкімді біз күштеп бұл жерге шығара алмаймыз. Сондықтан азаматтар енді әлде мен шыға алмай қалдым деген себептермен шыға алмағандар болса, біз сондай азаматтарды келесі аптадағы біздің мөлдір бұлақ акциясына қатысуға шақырамыз. Керемет. Жалпы енді Қостанай облысын басқа өңірлерге қарағанда тазалық жағынан алдыңғы шепте деп айтып жатады, иә? Жалпы енді бірақ енді қалада лас жерлер аз емес, ол өтірік емес. Акциядан кейін бұл біраз тазарып қалады. Енді алдағы уақытта бұл акция жалғасын тауып, тек қана осы мысалы 5 апта бойы тазалық жұмыстарын жүргізбей, одан әрмен де жалғасын тауып жатады ғой, иә? Әрине. Кеше мемлекет басшысы өзінің сөзінде жақында бұл бір күндік іс-шара емес. Яғни біз бұл акциямен тоқталып қалмаймыз. Қазіргі таңда облыстық жоспар жасалып жатыр. Бекітілетін болады. Сол жоспарға сәйкес жылдың аяғына дейін экологиялық жұмыстар, яғни сенбіліктер, тазарту жұмыстары тұрақты түрде жүретін болады. Бұл жерде біз жаңа айтып кеткендей азаматтарды, өзіміздің тұрғындарды осы акцияға қатысуға және де
өзінің айналасына, маңайына тазалықпен қарауды сұнамыз. Бұл жерде жаңа айтып отырдыңыз ғой, әкімдік қызметкерлері, мемлекеттік қызметкерлер ғана емес, қазір біз жастарымыздың, әсіресе студенттердің белсенділігін көріп жатырмыз осы акция барысында. Сонымен қатар біз зейнет жасындағы үлкен ардагерлеріміздің, ағаларымыздың да қолдарына күрек алып, сыпыртқа алып шығып, тазалап жатқан куәсі болдық, куәгері болдық. Сондықтан жұмыс жалғасады. Әлде де бұл 11 мамырмен мүмкін осы акция «Таза Қазақстан» тоқтағанымен экологиялық акциялар, сенбіліктер ары қарай жалғасатын болады. Әсел Жұмағалиқызы, енді көп ұзамай осындай сенбіліктерден кейін тазартқан жерлеріміз қайтадан сол таз қалпына түсіп жатады. Енді осыны қалай бақылауға алуға болады, сол туралы айтып кетсеңіз. Бұл жерде айтатын бір нәрсе, біздің қоршаған ортамыздың жағдайы, бұл біздің ортақ жауапкершілігіміз. Яғни ол жерде бір адам ластады екен, бір адам шашты екен деп, біз жауапкершілікті бір адамның мойнына жүктеп қоя алмаймыз. Сондықтан қоғамда экологиялық мәдениетті қалыптастыру, табиғатқа құпты қарау принциптерін насихаттау сияқты осы сол себепті өткізіліп отыр осы акция. Сондықтан бір реттік акция емес, біз барлық аймақтарды қоғалдандыру, тазарту үнемі, жаңа жұмыстарын үнемі назарда ұстап отырамыз өзіміздің тарапымыздан. Егер де әр азамат, әр бір тұрғын біздің облысымыздың ортақ елікке үлес қосатын болса, яғни әркім өзінің ауласын, өзіне тиесілі, егер мекеме болатын болса, өзіне тиесілі аймақты, территорияны таза ұстатын болса, онда біздің еліміздің келбеті жақсара түседі. Сондықтан бұл акция біткеннен кейінде әрбір үй, әрбір аула, әрбір тұрғын үй кешені, саябақ, жағалау, жағажайлар жұртшылықтың назарынан тыс қалмау керек. Яғни біз кез келген көзіміз көріп тұрған бір қоқысын жатқанын көрсек, соған төзбеушілік принципін қалыптастыруымыз керек. Ол үшін жаңа мектептерден, айтудым, жастар арасында, жас ұрпақ арасында, оқушылар арасында сондай әртүрлі форматтағы іс-шаралар, халық арасында әлеуметтік желілі арқылы ма, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы түсіндіру жұмыстары, сонымен бірге әкімшілік жауапкершілікке тарту, яғни үлкен сондай үйінің маңайын лас ұстаған адамдарға ма, жаңа бізде бар ғой темекіні, темекінің қалдығын лақтырып тастаған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылу. Сондай бір жауапкершілікке тартылатындай соны күшейтсе дұрыс болар ма еді деген ой. Яғни ескерту бермей бірден айыппұл салу. Сондықтан бұл жерде тек қана мемлекеттік мекемелер, ұйымдар ғана емес, әр азамат өзі белсенділік танытуы қажет деп ойлаймын. Түсінікті, Әсел Жұмағалиқызы, студиямызға алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет. Ыбырай Алтынсарин атындағы мамандандырылған мектеп-гимназия қабырғасында бұл аптада өрт тұлға майдангер, білім беру ісінің үздігі Мырзахмет Шайхинді еске алуға арналған тарихи танымдық кеш өтті. Жиынға жергілікті зиялы қауым өкілдері мен оқу ошағынан түлеп ұшқан ардагер ұстаздар, аға буын өкілдерінің өміріне өнеге терген мектеп оқушылары қатысты. Мырзахмет Шайхинді бүгінде бұқараның бәрі бірдей біле бермейді. Егде жастағылар болмаса, ересек адамдардың өзі ол туралы бейхабар, әрі кетсе майдангер деп таныр. Алайда ағарту саласының үздігі қазіргі қаланың қақ ортасында тұрған қара шаңырақты сақтап қалған қайраткер екенін еске салу парыз дейді. Еске алу кешіне мұрындық болғандар. Ыбырай мектебі тың игеру кезінде жабылайын деп тұрған кезде ресми хат жазып қана қоймай, оны үлкен аудиторияларда көтеріп, социалистік Қазақстанда мақала жазып, жариялап осы мектепті алып қалған Мырзахмет Шайхин болатын. Майдангер ұрыс даласында ғана ерлік көрсеткен жоқ, соғыстан оралған соң да өрлік көрсетті. Ыбырайдың ашқан оқу ошағын 1954-55 жылдары тың игеру кезінде сол кездегі қала басшылығы орыс мектебіне беріп жіберген. Сол солақай саясатқа қарсы шыққан қарапайым мұғалім Мырзахмет Шайхин болатын. Одан да бөлек игі істері бір басына жетіп артылады. Бұл кісі 1958 жылы 19 жаңағы шілдеде Қазақ республикасының мәдениет министрінің орынбасары Қонысовқа
жәнте Қазақстан Республикасының жаңағы бақылау комиссиясының төрағасы Жүсіповқа екеуіне арнайы хат жазады. Сондағы жазған хаты ең бірінші қойған мақсаты, тілегі, сұрауы ол мынау Ыбырай Алтынсарин жерлеген жердің басын көтеру, сөзге өзіне лайықты ұлтымыздың ұлы ұстазына лайықты ескертіш қою керек деп бір айтады. Екіншіден неке осы мектептің ауласына сол Ыбырай Алтынсариннің жаңағы бюстін қою керек дейді. Қатардағы оқытушыдан мектеп директорына дейін өскен өр тұлғаның қайраткерлігін өскелең ұрпаққа үлгі ету, оның елдердің үшін еткен ерен еңбегін насихаттау, яғни жақсының жақсылығын айтып нұрын тасыту бүгінде білім ошағында үзілмес үрдіске айналған. Оған дәлел шәкірттердің айналысып жатқан ғылыми жұмыстары. Мырзахмет Шайхин туралы біз мектептен шыққан майдангер ұстаздар мен түлектер жайында ғылыми жұмысымды қорыған болатын, оны облыстық ғылыми жобалар конкурстарында екінші, үшінші орын жүлдегерімін. Қызы Алматыда тұрып жатқан Алия Шайхинамен бірге сұхбаттасқан болатынмын. Одан қандай ежелде жарияланбаған тың деректер мен суреттерді ғана емес, ол туралы көптеген мәліметтерді, деректерді алған болатын. Мәселен, оның әскерде, майданда қандай қызмет атқарған және оның өмірде қандай қиындықтар болғанын да анықтаған болатынмын. Расында соғыс көрген, одан кейінгі қиын кезеңді бастан өткерген тұлғаның тағдыры теперішке толы болды. Мектепті сақтап қалам деп өзі қудалауға ұшырады. Алайда ешбір қамықпады. Бүгінгі бақытты ұрпақ майдангер ұстаз алдында мәңгі қарыздар. Оның осындай қайраткерлігі болмағанда қазір қара шаңырақта қазақ балалары білім алар ма еді? Кім білген? Айдын Шайгенов, Алекс Ситник, Қостанай телеарнасы. Биыл ағартушы педагог Ыбырай Алтынсарин атындағы білім ордасының ашылғанына 140 жыл толып отыр. Айтулы датаға орай мектеп ұжымы студенттер мен оқушыларға арналған Ыбырай Кап турнирін ұйымдастырды. Сөз жарысына облыстың түпкір-түпкірінен 30 шақты команда қатысты. Жұлдыз Асалханова 10-шы сынып оқушысы. Дебатпен айналысып жүргеніне 3 жыл уақыт өткен. Бірнеше жүлде иегері атанған. Бұл сайыстың ерекше екенін айтты. Себебі жан-жақтан жиналған ойыншылармен пікірталасқа түсу мол тәжірибе жинау дейді. Дебат ойнап жүргеніме 3 жылдай болып қалды. 8-ші сыныптан бері ойнаймын. Яғни бүгінгі таңда дебат менің ең бірінші ең керемет хоббиімнің бірі болып табылады, және оны сүйіп ойнаймын. Жалпы мен дебатқа келгеннен бері менің сөз құрым де жақсы болып кетті, сонымен қатар ойлау қабілетім де жақсы болып кеткен болатын. Сондан да осы дебат ойнау немесе дебатқа қатысу деген сияқты ойындар бізге, яғни жалпы қостанай бойынша қарым-қатынасты, яғни достықты қарым-қатынасты жөндетеді, сонымен қатар яғни адамның ойлау қабілетін және жалпы сөйлеу қабілетіне мүмкіндік береді. Ыбырай Кап пікірсайыс турнирі Ыбырай Алтынсарин атындағы білім ошағының 140 жылдығына орайластырылған. Тартысқа толы дебат ойынына облыстың түкпір-түкпірінен 30 шақты команда келіп бақ сынасты. Жүлде қоры кубок пен ақшалай сыйлық. Мұнда студенттер мен оқушылар бірігіп БПЕ форматында ойын өткізеді. Бұл турнирдің басты ерекшелігі. Биылғы жылы 2024 жылы біздің Ыбырай Алтынсарин негізін қалаған мектебіміздің 140 жылдық мерейтойы. Осыған байланысты біз қаңтар айынан бастап әр ай сайын облыстық деңгейде белгілі бір шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Міне сол себептен бүгінгі күні осы мектебіміздің 140 жылдық мерейтойына арналған Ыбырай Кап 3 деген дебаттық турнир ұйымдастырып жатырмыз. Жалпы бұл дебаттық турнир бізде 3-ші жыл ұйымдастырылуда. Жалпы өзіміздің мектебіміздің ұйымдастырушылығымен бұл дебаттық турнирға бүгін облысымыздың 28 командасы, аудандардан келген командалар бар, жоғарғы оқу орындардың, колледждерден келген командалар қатысып жатыр. Жалпы біздің мақсатымыз осы қазіргі өскелең ұрпақтың өзінің азаматтық көзқарасын қалыптастыру, өздерінің жаңағы пікірлерін айта білу, қоғамдағы болып жатқан мәселелерді шешуге бағытталады. Мен ойлаймын, бүгін үлкен жаңағы осы алаңда өзара оқушылар мен студенттердің арасында үлкен бір тәжірибе алмасу болады деп ойлаймын. Түрлі бағыттағы турнирлерді өткізу білім алушылардың ақпаратты дұрыс талдауға, командамен бірлесіп жұмыс істеуге, маңызды тақырыптарды жіктеуге көмегін тигізеді. Сондықтан бұл қозғалысқа ерекше мән берген жөн дейді пікірсайыс турнирінің
ұйымдастырушылары. Бұл турнирде біз көптеген қызықты мәселелерді, қоғамды және де қазіргі жастарды қызықтыратын, қоғам ішіндегі белгілі бір мәселелерді шешетін тақырыптар бойынша қарастырамыз. Қазіргі соңғы жағдайлардағы елімізде болып жатқан, мысалы, су тасқыны туралы, тағы да мемлекетте болып жатқан саяси өзгерістер, жалпы географиялық болсын, физикалық болсын өзгерістер туралы қазіргі таңдағы жастардың пікірін тыңдап, сол мәселелерді шешудегі, сол мәселелерді жөнге келтірудегі жастардың қазіргі таңдағы ойларын тыңдап қарастыратын боламыз. Осындай сөз жарысы турнирлерін өткізу қатысушыларды шындап, әрмен қарай дамуына септігін тигізеді. Турнир нәтижесінде қатысушыларға арнайы сертификаттар мен ақшалай сыйлықтар, кубоктар табыс етілді. Айдана Манатқызы, Алексей Тнек, Қостанай телеарнасы. Қостанайда Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесіне бұл аптада орай этнофестиваль өтті. Биыл ол қайырымдылық сипатта ұйымдастырылған. Шараясында этномәдени бірлестіктердің салт-дәстүрлері таныстырылып, ұлттық тағамдары жәрмеңкеде саудаланды. Сондай-ақ қала тұрғындары үшін арнайы концерттік бағдарлама дайындалды. Елдегі қалыптасқан күрделі жағдайды ескерсек, биыл бірлік күні ерекше маңызға ие. Қиын-қыстау кезеңде қостанайлықтар бір арнаға тоғысып, бар істі жұмыла көтере білді. Этносаралық ынтымақтастық пен бірлікті дәріптеуге арналған шара бұл жолы сауда орталықтарының бірінде өтті. Оның аясында түрлі этнос өкілдерінің ұлттық тағамдары жәрмеңкеге қойылып саудаланды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жиналған қаражат қайырымдылыққа жұмсалады. Құрлау болса қазақстан халқы ассамблеясының этномәдени бірлестіктердің өздерінің ұлттық тағамдарын бүгін ұсынуда және де осы саудадан алған ақшаны «Жизнь на ладони» жобасы аясында Савелий Григорьевтің операциясына жолданатын болады. Үйде бәрін пісіріп, үш бұрышпақтар, пирожки, чак-чак, орыс. Мерекеге орай сауда орталығында шеберлік сағаты да өтті. Қала тұрғындары қазақы нақыштағы сөмкелерді тігудің қыр-сырымен танысып, ою өрнектерді өз қолдарымен жабыстырып көрді. Кіре жастары қозғалысының еріктісі Адина Исмаилова шеберлік сағатта жиналғандарға бар білгенін үйретті. Колледж студентімін. Арнайы қазақы нақыштағы сөмкелерді жасаудың қыр-сырын келген тұрғындарға көрсетіп жатырмыз. Көбі қыз-келіншектер, үйренем деушілер көп. Бірлік күнде осылай бірігіп, шеберлік сағатын өткізіп жатырмыз. Мерекелік шара аясында қазақ, орыс, өзбек, корей ұлттарының ансамбльдері қатысқан арнайы концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Мәселен, корейлік мугунхва ұжымы бұл күні сахнада бір емес, бірнеше рет өнер көрсетті. Көптеген ұлттың ортақ шаңырағына айналған Қазақстанда бейбітшілік пен келісім арқылы тату тәтті өмір сүріп жатырмыз. Бірлік күнін біз ерекше атап өтеміз. Бұл жылы мугунхва ұжымымен екі ән орындадық. Бірі қазақ тіліндегі Шәмші Қалдаяқовтың «Арыстың жағасында», екіншісі корей тілінде. Сауда орталығында бұл күні әдеттегіден көп халық жиналды. Барлығы бірін-бірін мерекемен құттықтап, ізгі тілектерін жеткізіп жатты. Бірлік күні бұл татулықты, бірлікті, ортақ құндылықтарды насихаттау дейді олар. Қазақстан көп ұлтты бауырына басқан киел мекен. Мереке барлығымыз үшін маңызға ие. Осындай шаралар арқылы біздің бірлігіміз көрінеді. Этносаралық ынтымақ нығая берсін дегім келеді. Мерекелік бағдарламадан бөлек бұл күні этномәдени бірлестіктердің бастамасымен басқа да мәдени шаралар ұйымдастырылды. Жанар Ержанова, Алексей Тнек, Қостанай телеарнасы. Бүгінге тарымыз осы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.